Қайырлы кеш оқушылар, қалайсыңдар? Мында дауысты өшіріп қойдым, егер сұрақтарым болып жатса, мында чатқа жаза бересіздер ғой. Кешегі де енді жарыс форматында өтеді оқушылар. Қазір квиздің ссылкасын беремін. Кеше тек қана бірақ жеңімпаз болды, бұйыртса бүгін үш жеңімпаз болады. Yani бірінші, екінші, үшінші болғанға тоже кішкентай бір сыйлығымыз болады. Сол үшін белсенді қатысып отырыңдар. Енді кешегіде бүгін қатпайды деп ойлаймын. Енді квизге кіру үшін мына ссылкамен кіріңіздер. Так, уағалейкумассалам. Так, бүгін біз физиканы өтеміз. Кеше енді математиканы өттік, кіріспе сабақты. Былай үй тапсырмасын қараған кезде көбісі жақсы жазыпты. Сол себептен енді кімде осы математикадан проблемасы бар, яғни қарапайым амалдардан, жаңа дәреже болсын, он санның дәрежесі болсын, содан қиналсаңыздар, мен жұмыс дәптерін жүктеп қойдым. Жаңа Google Classroom-ға кірсеңіздер, сол жерде жұмыс дәптері тұр. Сол жұмыс дәптерінде бүкіл есепті шығарып шықсаңыздар, негізі кейін математикадан да физикадан да проблем болмайды, қиналмайсыздар. Ал кімде итак жаңағы негізгі тақырыптарды біледі математикадан, олар итак шығармай ақ қойса болады. Так. Так, бастайық. Салқанша болды. 3 минут бар екен, сәл күте тұрайық. Так, 11 оқушы қосылды. Так, кімге ағайдың дауысы естіліп тұр дейді. Дауысым естілмей тұр ма? YouTube'da da оқушылар қосылды. Сәлеметсіздер ме оқушылар? YouTube'ға да көзіздің ссылкасын жіберейін. Так, 12 оқушы қосылды. Қалған оқушылар қосылайық. Так, естіліп тұр, естіліп тұр. Еркебұлан естілмейді деді. Еркебұлан, мүмкін YouTube-тан кіріп көріңіз, егер естілмесе. Соңғы бір минутымыз қалды оқушылар. Бір минуттан кейін сабағымызды бастай береміз. Жаңа топтардың рейтингін көрсеттім. Бұл енді жаңа топтардың рейтингін шығарғанда қалай шығардық? Білесіздер, жаңа конспект жазғанға 10 балл қойылады, тапсырма орындағанға 10 балл қойылады. Сөйтіп бүкіл оқушының балы қосылады, соның орташа балы шығарады. Яғни 20 балдан есептегенде, мысалы, бірінші орында шатасам болашақ физиктер тұр, олардың 19. Орташа балы 19. Бұл деген сөз, олардың топтарында шатасам 27 мі оқушы бар, соның біреуі ғана орындамаған, қалған барлығы тапсырманы орындаған, конспект жіберген екен. Так, ал 30 минут кетті, онда сабағымызды бастайық. Так, бүгінгі сабағымыз бізде жол
және орын ауыстыру орташа жылдамдық жайлы болады. Жалпы енді білесіздер, физика деген бұл үлкен бір, қалай айтсақ, ғылымның үлкен бір ғылым, иә, мысалы физика болсын, химия болсын, биология болсын, бұның барлығы негізі тарихын оқып қарасаңыздар философиядан шығады. Кейін философия бөлініп жаңағыдай ғылымдарға бөлінеді. И қазір де мысалы физика өзінің ішінде бөлінеді. Мысалы астрономия, астрофизика, нанотехнология деп сөйтіп бөлініп кетіп жатыр. Жалпы енді мектеп курсында физиканы алып қарастырсақ, мектеп физикасында курстар бірнеше тарауға бөлуге болады. Бұл қандай тараулар? Бұл механика, молекулалық физика және термодинамика дейді. Одан кейін электр және магнетизм, оптика, атомдық және ядролық физика болып үлкен осындай тарауларға бөлінеді. Осы тараулардың ішінде ең күрделісі және ең тақырыбы көп бұл механика болып саналады. Сол механиканың өзі бірнеше тақырып, қалай айтсақ, бөлімдерге бөлінеді. Бұл кинематика, динамика, энергия, одан кейін тербелістер бар, одан кейін гидродинамика, гидростатикалар бар. Біз соның ішінде именно кинематиканы қарастырамыз. Жалпы кинематиканы мен үш сабаққа бөліп түсіндіретін боламын. Сол бүгінгі алғашқы сабағым. Так. Оны сабағымыз бастайық. Жалпы бұрынғы адамдар, біздің ата бабаларымыз деп айтсақ та болады, ежелгі адамдар мысалы қашықтықты немен өлшеген? Табанмен өлшеген. И әрине табанмен өлшегендіктен бұл дәл өлшенбейді, себебі біреудің табаны ұзын, біреудің табаны қысқа деген сияқты. Содан кейін не ойлап тапты адамдар, яғни өлшемдерді дұрыс жүргізу үшін, дәл жүргізу үшін әртүрлі өлшеуіш құралдар ойлап тапты. Жалпы мысалы бізде өлшеу бар және соны өлшейтін құрал бар. Өлшемді бізде не деп атайды? Оны физикалық шамалар деп атайды. Мысалы физикалық шама дегеніміз мысалы не болып саналсын, айталық. Физикалық шама бізде уақыт, ол бұл физикалық шама. Ал енді осы физикалық шаманы өлшейтін міндет түрде не болады? Құрал болады. Ол құрал бізде не болады? Ол бізде сағат, немесе секундомер. Секундомер дейік. Яғни уақыт деген физикалық шама, ал соны өлшейтін құрал бізде секундомер. Және де кез келген физикалық шаманың несі болады? Өлшем болады. Кез келген физикалық шаманы бір нәрсемен өлшейді. Мысалы, уақытты немен өлшеуге болады? Сағатпен өлшеуге болады, минутпен өлшеуге болады, секундпен өлшеуге болады. Осы сағат, минут, секунд, бұлар не деп аталады? Физикалық шаманың өлшемдері деп аталады. Енді мысалы осы өлшеуіш құралдар болмаса, мысалы бағана айтып кеткеніміздей, мысалы қашықтықты өлшеу үшін біздің ата бабаларымыз не қолданған? Жаңағы қолды қолданған, одан кейін тағы аяқты қолданған, табанды қолданған. Мысалы бір елі деген бар, бір табан деген бар, бір құлаш бар деген. Осының барлығы негізі өлшеуіш құралдардың ретінде қолданылған. Енді не үшін айтып жатырмыз? Себебі бізде енді өлшем физикалық шамалар көп, сол физикалық шаманың өлшемдері әртүрлі. Мысалы айталық, Америкаға барсаңыздар, мысалы қашықтықты немен өлшейді олар? Ярдпен өлшейді, немесе мильмен өлшейді. Мысалы Америкадан келген машинелердің жаңағы спидометрін қарасаңыздар, миль сағат деп тұрады, себебі олар қашықтықты мильмен өлшейді. Мысалы Қазақстанда біздің жаңа ата бабаларымыз айттық, елі, бір елі, бір құлаш деп өлшеді. Сол сияқты қашықтықты метрмен, километрмен өлшеуге болады. Яғни қарап тұрсақ, әр елде өлшемдері әртүрлі. Сол себепті яғни бір елден бір елге көшкен кезде осындай ыңғайсыздық болмас үшін, және де енді физика деген ол тек қана Америкаға, Англияға қатысты емес қой, физика бүкіл әлемде қолданылады. Сол себепті ғалымдар не ойлап тапты? Си өлшем бірліктер жүйесін ойлап тапты. Си деген SI деген білдіреді, International System, халықаралық бірліктер жүйесі. Бұл деген сөз барлық елде
бір өлшем бірліктер жүйесі қолданады. Және де біз яғни физиканы қарастырып жатқандықтан яғни физикалық физикалық шамалардың барлығы бірдей жүйеде болу керек. Бұл қандай жүйе? Бұл Си жүйесінде болу керек. Сол себепті егер басқа жүйеде болса, оны міндетті түрде осы Си жүйесіне түрлендіруіміз керек. Мысалы айталық, уақыт, иә? Уақыт деп тұрмын ғой, қашықтық. Мысалы бағана айттық, қашықтықты мир, қашықтықты жаңа миль, ярд, метр, километр өлшейміз. Бірақ Си жүйесінде қашықтықтың өлшем бірлігі ретінде не болады? Метр болады. Бұл деген сөз километр, сантиметр, миллиметр болса, міндетті түрде метрге айналдыру керек. Сол сияқты уақытты біз немен өлшейміз? Секундпен өлшейміз. Сағат, минутпен, секундқа түрлендіреміз. Дәл сол сияқты массаны немен өлшейміз? Килограммен өлшейміз. Грамм, миллиграмм берілсе, міндетті түрде килограммға түрлендіру керек. Енді мысалы жаңа уақытты түрлендіретін болса, 1 минутта білесіздер 60 секунд бар, 1 сағатта 60 минут, яғни 3600 секунд бар. Бір тәулікте сәйкесінше 24 сағат 1440 минут немесе 86400 секунд шығады. Және де физикада тағы не қолданамыз? Өте жиі қолданатын бұл 10 санының дәрежесі. Мысалы 10 санының 3 дәрежесі бұл неге тең болады? 1000-ға тең болады. Енді осы 10 санның дәрежесінің өзінің атаулары бар. Қысқаша атаулары бар. Так, бұл қандай атаулар? Мысалы, айталық, жаңа 10 санның 3 дәрежесі 1000. 1000-ды біз не деп атаймыз? Кило деп атаймыз. Осы килоға жаңағы физикалық өлшемдер тіркестіріп айта береді. Мысалы, не бар? Грамм бар. Мысалы, кило, грамм, иә? Яғни кило деген сөз бұл жерде нені білдіреді? Мың дегенді білдіреді. То есть кило деген сөз көрсеңіздер, яғни мыңға көбейту керек деген сөз. Мысалы, килобайт, иә? Килобайт деген сөз, значит, кило деген мың байт деген сөз. Бір килобайт, мың байт. Дәл сол сияқты мега деген бар. Мега деген ол уже 1 миллион. Яғни 10-ның 6 дәрежесі ол 1 миллионға тең. Мысалы, мегабайт бар, мега ньютон, мега метр, иә? Сөйтіп тіркестер қолданыла береді. Оның қысқаша жазылуы бар. Яғни бір сөзбен айтқанда, сіздер мына кестені бір жаттап алу керек. Пико, нано, микро. Ол қысқаша микро деп оқылады, бірақ жазылғанда ол не деп жазылады? МК деп жазылады. Яғни айталық, мысалы, микро ньютон. Бұл деген сөз, бір микро ньютон деген сөз. Яғни микро деген ол нені білдіріп тұр? Оның минус 6 дәрежесін білдіріп. Яғни бұл оның минус 6 дәрежесі ньютонға тең. Айталық, тағы миллиметр бар, иә? Мысалы айталық, 30 миллиметр. Милли деген кішкентай эммен жазылады. Ал үлкен эм ол мега болып кетеді. Сонда миллиметр, метрді кішкентай эм деп жазамыз. Яғни бұны метрге түрлендіру үшін не істейміз? Милли деген тіркес ол оның минус 3 дәрежесін білдіреді. Яғни 30 көбейту оның минус 3 дәрежесі. Немесе 0,03 метр деген сөз. Өсіп әрқашан түрлендіріп отыру керек. Яғни бір сөзбен айтқанда мына тіркестерді жаттау керек. Олар қысқаша қалай жазылу керек және ол қаншаға тең соны жаттау керек. Так, енді физикаға енді келдік. Бұның барлығы кіріспе болды. Енді біз кинематиканы қарастырамыз. Кинематика бізде бұл қозғалысты қарастыратын бөлім. Яғни бұл деген сөз біз тек қана қозғалысты қарастырамыз. Қозғалыс деген не? Яғни дене бір нүктеден екінші нүктеге қозғалады. Ол қандай жолмен қозғалады? Ол қандай жылдамдықпен? Қанша уақытта өтеді? Осының барлығын біз кинематика бөлімінде қарастырамыз. Осы кинематика бөлімінде өте жиі кездестіретін сөз немесе термин бұл траектория. Траектория дегеніміз, мынау траектория дегеніміз бұл дененің қозғалыс барысында сызатын сызығы. Мысалы айталық, футбол ойнап жүрміз, допты тептік, иә? Штрафнойдан допты тептік, доптың көріп тұрғандарын доп былай қозғалады. Өйткені төмен қарай бізде гравитация бар. Сонда біз айтамыз, мына доптың траекториясы не болады? Мынандай қисық сызық не деп аталады? Комментарий жазыңыздар. Комментарий ашамыз. Бұл бізде парабола деп аталады. Мынандай қисық сызық бұл парабола деп. Сонда біз айтамыз, доптың траекториясы парабола. Екінші көк автомобильді қарастырайық. Көріп тұрғандарымыздай көк автомобиль түзу кетіп бара жатыр, иә?
Сонда айтамыз, көк автомобильдің траекториясы қандай? Түзу сызықты. Түзу сызық. Немесе мысалы мынау жер, жер күнді айналып жүр. Сонда айтамыз, жердің траекториясы бұл эллипс. Яғни бір сөзбен айтқанда траектория бұл дененің қозғалыс барысында сызатын сызыға. Енді осы траекторияны қолданып біз нені анықтай аламыз? Жолды анықтай аламыз. Мысалы, мына жерде А нүктесінен Алмас деген жігіт айталық К нүктесіне келді. Мында К нүктесі тұр. А нүктесінен К нүктесіне ол қалай келе жатыр? Біз жолды анықтауымыз бұрын біз ең бірінші траекториясына қараймыз. Ол түзу сызықты келе жатыр. Сәйкесінше біз соның жолын анықтау үшін не істейміз? Біз осы траекторияның ұзындығын анықтаймыз. Себебі жол дегеніміз ол траекторияның ұзындығы. Сонда бізге жолды анықта десе, біз мына траекторияның ұзындығын анықтасақ, біз жолды анықтаған боламыз. Сонда көріп тұрғандарыңызды алмастың жүрген жолы қанша болып тұр? Мына аралық, мына сызықтың ұзындығы 9 метр болып тұр. Өйткені мына жерде минус 3, то есть мына жерде 3, и мына жерде 6, сонда жалпы 9 метр. Сонымен түсінікті ғой, траектория бұл қозғалыс барысында дененің сызатын сызығы, ал жол осы траекторияның ұзындығы, яғни бір бірімен байланыс болды. Ал егер дене шеңбер бойымен қозғалса, онда жолды қалай анықтаймыз? Мысалы айталық, дене мына жерде шеңбер бойымен қозғалып бір рет айналым жасайды, бір рет айналып шығады. Сонда оның траекториясы бұл жерде шеңбер болып тұр. Ал шеңбердің ұзындығын геометриядан білесіздер, қалай анықтаймыз? 2 пи ар деп анықтаймыз. Бұл жерде R деген ол радиус. Сонда дене бір айналым жасаса, оның жолы неге тең болады? 2 пи R-ға тең болады. Ал дене бір жол жасамады, айталық, ол 3-тен 1 бөлігін ғана жүрді. Немесе 60 градусқа бұрылды. 3-тен 1 бөлік деген қанша? 60 градус қой. Ой, кешірім сұраймын. 3-тен 1 бөлік 120 градус, 6-дан 1 бөлігін жүрді дейік. 60 емес, давайте 120 дейік. 3-тен 1 бөлігін жүрді 120 градус. Кешірім сұраймын. То есть бұл жерде дененің жүрген жолын қалай анықтаймыз? Онда былай істейміз. Бүкіл жүрген жол бізде 2 пиарға тең ғой, яғни шеңбердің ұзындығы. Ал ол 120 градусқа бұрылды, ол қанша бөлігі? 3-тен 1 бөлік. Значит, оны 3-ке бөлеміз. Сонда егер 120 градусқа бұрылса дене, значит, оның жүрген жолы 2 пиар бөлінген 3-ке. Үй жұмысында осыған ұқсас есептер бар. Так, енді кеттік. Жолды түсіндік, траекторияны түсіндік. Енді дененің орнын қалай анықтаймыз? Мысалы айталық, мына жерде үй бар. Үйдің ішінде жаңағы Алмас деген жігіт отыр делік. Алмас, біз Алмаспен айталық квест деген ойын ойнап жатырмыз. Мына жерде ағаштың арасында не сақтаулы алтын бар. Біз енді осы Алмасқа алтынға жету үшін подсказка беруіміз керек. Немесе алтынның орнын айтуымыз керек. Ол үшін бірінші нені айту керек? Алмас, чтобы үйден шығып алтынды табу үшін. Ол әрине мысалы үйден шыққан кезде бірінші не істейді? Ол қайда баратынын білмейді. Оңға ма, солға ма, жоғары ма, төмен бе? Сол себепті біз бірінші нені айтамыз? Бағытты айтамыз. Бағыт. Ал енді мысалы Алмасқа оң жаққа бұрыл десек, біз жақ, бі, мен, мысалы мен үшін оң жақ, ол мына жақ. Бірақ Алмас мысалы мына жақтан шығатын болса, оның оң жағы мына жақ болады. Сол себепті физикада тақырыпты, ой, бағытты айтқан кезде біз оң сол деп айтпаймыз. Біз қандай бағытты береміз? Бұл географиядағы координаталар, яғни солтүстік, оңтүстік, шығыс және батыс деп айтамыз. Сонда біз сонда ол шатаспайды, яғни шығыс ол оңына жақ екенін білдіреді. Сонда айтамыз, Алмас, сен үйден шығасында шығысқа қарай жүресің дейміз, яғни бірінші бағытын айтамыз. Бағыт бізде шығыс болды. Одан кейін ол шығысқа қарай жүре беруі мүмкін, бірақ біз айтамыз, сен 25 метр жүру керексің. Өйткені ол может мына жерде мүмкін тұрған шығар, может мына жерде, яғни жүре беру мүмкін, бірақ біз айтамыз, сен қанша қашықтығын айтамыз, яғни қанша метр жүру керек, 25 метр. Одан кейін 25 метр деген кезде де ол түсінікті болмайды, иә? Себебі 25 метр ол қай жерден санағанда 25? Может
Birinci ağaçtan sanaganda 25 metre şar. Может, үйден санағанда 20. Сол себепті біз 25 метр деп қашықты айтқан кезде нені айтамыз? Санақ нүктесін айтамыз. Санақ нүктесі деген, яғни осы қашықтық қай жерден бастап санаған кезде, иә? Ол бізде санақ нүктесі мына жерде не болып тұр? Қалай ойлайсыздар? Мына жерде бұл үй болып тұр. Яғни үй санақ нүктесі. Яғни, мақсатым сіздерге мына физикалық терминдер бар, санақ нүктесі, координата, траектория дегенде енді бір жеңіл тілмен түсіндіру. Сонымен санақ нүктесі деген бұл яғни қашықтықты қай нүктеден бастап санаймыз, соны айтамыз. Ал енді физикада көп жағдайда санақ нүктесі ретінде біз нені аламыз? Математикада координаталар жүйесі. Координаталар жүйесінде білесіздер, мынау нөлден басталады, кейін бір, екі деп кете береді. Санақ нүктесіне осы координаталар жүйесін аламыз. Так, енді ары қарай кеттік. Бұл енді орын ауыстыру. Яғни барлығы бір-бірімен байланысты. Жаңағы координатаны өттік, орын ауыстыру, ой, жолды өттік, траекторияны. Ал енді орын ауыстыру дегеніміз не? Негізі орын ауыстыру мен жолдың мағынасы өте ұқсайды, иә, бір-бірі. Ол үшін мына мысалды қарастырып, мында жасыл көлік бар және қызыл көлік бар. Жасыл көлік ол мынандай түзу сызықты траекториямен кетеді, ал қызыл көлік мынандай кішкене бүйтіп қисайып қисық жолмен кетеді, қайттан жасыл көлікке кеп теңеседі. Сонда көріп тұрсаңыздар, траектория біреусінікі қисық сызықты, екіншісінікі, бірінші жасыл автомобильдікі түзу сызықты, қызыл автомобильдікі қисық сызықты. Енді орын ауыстыруды анықтап көрейік. Бірінші жолын анықтайық. Мысалы, жасыл көліктің жолы қаншаға тең болады? Есептеп беріп тұр, мынау 100 метрге тең. Ал қызыл көлік қалай жүреді? Ол қисық сызықты. Сәйкесінше жол осы қисық сызықтың ұзындығына тең. Ол есепте берілген. Ол қандай? Ол 130 метр. Сонда қызыл автомобильдің жүрген жолы көп. Ал енді орын ауыстыруды анықтайық. Ол үшін мына анықтамаға назар аударыңыздар. То есть орын ауыстыру дегеніміз, қысқаша жаза берейін. Орын ауыстыру дегеніміз бұл траекторияның бастапқы және соңғы нүктелерін қосатын түзу сызықтың ұзындығы. Яғни, мынаның барлығын өшіріп тастайын, қазір 1 минут. Яғни қарайық, бастапқы нүкте, мысалы жасыл автомобильдің К нүктесі, соңғы нүкте Л нүкте. Осы бастапқы және соңғы нүктені анықтаймын да, екеуін бір-біріне бүйтіп түзу сызықпен жалғаймын. Сонда мынау менде орын ауыстыру болады. Орын ауыстыру көріп тұрғандарыңызға қанша болады? 100 метр. Яғни орын ауыстырумен жүрген жол тең болды. Ал енді қызыл автомобильді қарастырайық. Қызыл автомобильдің бастапқы нүктесі де К нүкте, соңғы нүктесі де К нүкте. Ой, Л нүктесі. Екеуінікі бірдей. Сонда К мен Л нүктені бір-біріне жалғаймын. Осы қызыл автомобильдің орын ауыстыру болып саналады. Сонда қызыл автомобильдің орын ауыстыруы да қанша болып тұр? 100 метр болды. Бірақ қызыл автомобильдің жүрген жолы қанша болды? 130 метр болды. Яғни кей жағдайда тең, яғни қозғалыс түзу сызықты болса, орын ауыстырумен жаңағы жүрген жол бірдей болады. Ал қисық сызықты болса, онда көріп тұрғандарымызды орын ауыстыру мұнда аз болып тұр. Яғни орын ауыстыру 100 метр болады. Енді қазір осы айтқан нәрселердің барлығын енді есеп шығаруда көрсетейін. Сонда есеп, енді ОБТ-да өте жиі кездесетін есеп. Мотоцикл жолға шығып, кешке қайтып келді. Иә? Ол, мысалы, мынау үй дейік. Үйден шығады да, жүріп жүріп қайтып келеді. Сол кезде есептегіш, яғни спидометрдің көрсеткіші 500 километр артты. Сонда мотоциклдің жүрген жолы қанша болады, оқушылар? Иә, 500 километр артты, значит, жүрген жолы 500 километр. Ал енді орын ауыстыруын табайық. Ол үйден шықты, жүріп жүріп қайттан үйге келді. Яғни соңғы нүкте мен бастапқы нүкте бір нүктеде тұр ғой. Яғни бұл жағдайда оның орын ауыстыруы нөл болады. Егер дене қозғалып қозғалып, иә, қайттан бастапқы нүктеге келсе, оның орын ауыстыруы нөлге тең болады. Так, енді тағы бір есеп. Материалдық нүкте түзу сызықты қозғалып, мынамыз. Енді бағана біз траекторияны айтқанда мына сөздерді айтқанбыз. Түзу сызықты. Яғни түзу сызықты деген сөз бұл тік жүреді деген сөз. Түзу сызықты қозғалып қанша метр жүреді? 600 метр жүреді. Одан кейін кері бұрылады.
Кері бұрылады да, көкпен сөйлен. Кері бұрылып 100 метр жүреді. Мынау 100 метр. То есть мынау бізде 600 метр, мынау арал 100 метр. Енді жүрген жолмен орын ауыстырды анықта. Бағана айттық қой, жүрген жол ол траекторияның ұзындығы. Яғни сәйкесінше бірінші 600 жүреді, кейін 100 жүреді. Екеуін қосасыз. Яғни жүрген жолды анықтағанда әрқашан бір-біріне қоса бересіздер. Сонда жүрген жолы 700 метр болады. Ал енді орын ауыстырды анықтайық. Бастапқы нүкте, А нүктесі, соңғы нүкте, С нүктесі болсын. Сонда бастапқы нүкте мен соңғы нүктені арасына бүйтіп түзу сызық сызамын. Осы сызықтың ұзындығы нені береді? Орын ауыстыруды береді. Енді көріп тұрсыздар, мынаның барлығы жалпы 600 метр, мынау 100 метр, значит, орын ауыстыру мынау бізде қанша болады? 500 метр болады екен. Сонда орын ауыстыру бізде 500 метр. Дұрыс. Ал енді оқушылар, так, дайын болыңыздар, мына кузизді обновить етіп алыңыздар. Қазір енді мына жерде есеп шығарамыз. Мен де обновить етейін. Так, бүгін айттық 3 жеңімпаз болады. Кеше бізде жұлдыз 500 теңге ұтып алған. Енді бүгін кім ұтады екен көрейік. Бүгін 3 жеңімпаз болады. Yani 1, 2, 3 орын. Бірінші орын 500 теңге, екінші орын 300, үшінші орын 200 теңге. Так. Қатып атқан сияқты, мен өзімде бір көріп көрейінші. Мына слайдтар ауыспай жатқан сияқты. Қазір бір минут не ауыспай жатыр. Қара экран болып тұр екен. Сайт оқушылар мен қазір басынан қосайын. Кешегідей жанды қатып қалмас үшін. Бірінші орын ақерке дейді, көреміз. Екінші жанды. Так, рестартик. Так, оқушылар қайтадан қосыңыздар. Мына ссылканы YouTube-қа да жіберейін. Так, 15 оқушы қосылды. Так, код қандай дейді? Қап қара болып тұр. Оқушылар көзеден шығып қайттан кіріңіздер. Басынан нетіп отыр. Так, код міне 632048. А, мен қазір мында ссылкасын жібере салайын. Zoom'da отырған оқушылар. Ссылканы жібердім. Так, 38 оқушы. 42. 44 болды. Так, дайте баса берейік. А, енді ауысып жатыр. Енді дұрыс болды. Так, мұнда қосыла бересіздер. Баяндамаңыздар. Так, бастамай ма? Аха, қазір. Бір қайталап өтейік. Траектория бұл дененің қозғалыс кезіне сызатын сызығы. Жол бұл траекторияның ұзындығы. Одан кейін нені өттік? Егер шеңбер болса, жолдың ұзындығын 2 пиар деп анықтаймыз дедік.
Одан кейін координаты, я дененің орнын анықтау үшін біз бірінші санақ нүктесін алуымыз керек, бағытын білуіміз керек және қашықтығын білуіміз керек. Одан кейін орын ауыстыру, бұл бастапқы және соңғы нүктені бір-біріне байланыстыратын сызық дедік. Так, дайынбыз ба оқушылар? Ал бастаймыз. Ал кеттік, бірінші сұрақ мынадай. Так, жүк көлігі жолға шығып, кешке қайтып келді. Осы уақытта есептегіш көрсеткіші 400 километрге артты. Жүк көлігін жүрген жолмен орын ауыстыруы. Бағана дәл рұқсат есеп шығардық. Мында біріншісі бұл жүрген жол, екінші тұрған орын ауыстыру. Бірінші сан ол жол, екіншісі орын ауыстыру. Так, 7 секунд, 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Мында дұрыс және жылдам бергеннің ұпайлар жоғары болады. Так, сонымен көрейік, кім жылдам болып тұр қазір? Пока Елжан, екінші Жан келді, үшінші Гауһар. Так, келесі сұрақ. Так, материалдық нүкте қозғалып, 800 метр жүрген соң кері бұрылып 500 метр жүріп тоқтады. Оның орнын ауыстыруы. Қырқыз елу бір. 13 оқушы қалды жауап бермеген. Код жіберіңізші. Кодтың ссылкасын жіберейін. Соңғы тұрған код қой 632048. Код мынада. 632048. Сонымен 10 секунд қалды жауап бермеген оқушылар. Так, уақыт бітті. Так, мен көрейік. Жангелді бірге, Жұлдыз екінші, Абзал үшінші тұр. Так, әлі алты сұрақтар бар, әлі күрделі сұрақтар да бар, оқушылар бүгін тек қана басты. Так, енді келесі түрдегі есептер шығарайық. Так, енді мынандай типтегі есептер болады ұбытыда. Тек ұшақ түзу бойымен 800 километр ұшып, 90 градус бұрылған соң тағы 600 километр ұшты. Тік ұшақтың жолымен орын ауыстыр. Яғни, бірінші траекториясын саламыз, сол кезде орын ауыстыру табу оңай болады. Мысалы айталық, жоғары қарай, солтүстікке қарай 800 километр жүреді. Одан кейін 90 градуске бұрылады. Мысалы оңға немесе солға маңызды емес. Тағы 600 километр жүреді. Енді жүрген жолды анықтау оңай, ол үшін жай ғана екеуін қосамыз. Яғни 800 плюс 600, яғни осы түзу сызықтының ұзындығы бұл жүрген жол болып саналады. Яғни траекторияның ұзындығы. Мұнда 1400 километр болады. Ал енді орын ауыстыру табу үшін не істейміз? Бағанағы анықтаманы еске түсірсек, соңғы нүктені және бастапқы нүктені табамыз да, сол екеуін бір-біріне байланыстыратын бүйтіп түзу сызамыз. Енді біздің мақсатымыз осы түзу сызықтың ұзындығын табу керек. Оның табу үшін не істейміз? Мына қарап тұрсаңыздар, мына геометриядағы тік бұрышты үш бұрыш болып шыға келді. Мынау 90 градус. А тік бұрышты үш бұрыштың мына ұзын қабырғасы гипотенуза деп аталады. Гипотенузаны анықтау үшін біз Пифагор теоремасын қолданамыз. Яғни дельта х квадрат ол тең болады 600 квадрат плюс 800 квадрат. Енді есептейік, 600-дің квадраты 360 мың плюс 800-дің квадраты 640 мың. Так, сонда екеуін қосатын болсақ, 360 мың 640 мың қоссақ 1 миллион шығады. Немесе, мына жерде енді қарайық, мында сол жағында квадрат тұр ғой, квадраттан құтылу үшін екі жағын түбірасын аламыз. Сонда дельта х тең болады 1 миллионның түбірасы қанша шығады? Так. Дұрыс қой. 1000 шығады. 1000 километр. Сонда орын ауыстыру 1000 километр. Ал жүрген жолы бізде қанша шықты?
жүрген жолу 1400 километр, ал орын ауыстыру 1000 километр. Так, енді осыған ұқсас есеп шығар. Бір есеп қалып кетті. Мында оқушылар комментарий жазып жатыр. Аға неге көзді 30 километр 40 километр деп тұр дейді? Қазір оқушылар потом шығарамыз. Так. Так, енді тағы бір есеп шығарайық, потом енді көзді есеп шығарамыз. Келесі мынандай есеп. Спортшы алаңда солтүстікке 100 метр, шығысқа 20 метр. Кейін оңтүстікке 140 метр, және батысқа 50 метр жүрді. Жүрген жолмен орын ауыстырды анықтауымыз керек. Бірінші траекториясын салайық. Траекториясын салу үшін бағаны бағыттарды еске түсірейік. Солтүстік деген жоғары қарай, оңтүстік төмен қарай. Оңға қарай шығыс, солға қарай батыс. Енді осы траекториясын салса, бірінші ол солтүстікке жүреді. Yani жоғары қарай 100 метр жүреді. Одан кейін шығыс оңға қарай. Оңға қарай 20 метр жүреді. Оңтүстіктен төмен ол 140 метр. Мына жерден 140 ол 100-ден ұзын ғой, сол себепті сәл ұзын болады. Одан кейін батысқа 50 метр жүреді. Батыс деген солға қарай. Бұл 50 метр. Енді жүрген жолды тапсақ, ол оңай. Ол үшін бәрін қосамыз. 100 метр плюс 20 метр плюс 140 метр плюс 20 метр. Сонда 120 плюс 190 қанша болады? 120, 260, 310 метр болады. Так, дұрыс, 300 метр. Енді орын ауыстыру табақ. Орын ауыстыру табу үшін бағана ережені еске түсірейік. Бастапқы нүкте мен соңғы нүктені бір-біріне байланыстырамын. Мына жағдайда бізден тік бұрышты үш бұрыш шықпай қалды. Бірақ тік бұрышты үш бұрыш жасауға болады. Қалай? Мынаны былай істесем, қайтадан тік бұрышты үш бұрыш болды. Ал мынаның ұзындығы неге тең болады? Мына жалпы бізде 140 метр міне. Мынау 100 метр. Сонда мына қызылмен бойылған ұзындық бізде 40 метр болады. Дәл сол астын тапсақ, мына жалпы 50 метр, ал мына аралық 20 метр. Сонда мына аралық бізде 30 метр. Сонда мынандай тік бұрышты үш бұрышқа келді. Қабырғалар 40 және 30. Бізге табу керек гипотенуза. Ол үшін пифагор теоремасын қолданамыз. Яғни 40-тың квадраты плюс 30-тың квадраты. Сонда 40-тың квадраты 1600 плюс 9 2500. Түбірасынан құтылу үшін екі жағын түбірасын аламын. То есть квадраттан құтылу үшін екі жағын түбірасын аламын. Сонда не шығады? 20 метр. Сонда орын ауыстыру 20 метр, ал жүрген жолы 310 метр. Так, осы жерде сұрақ болса, мында қойсаңыздар болады. Так, дұрыс, оқушылар уже шығарып қойыпты. Ал енді көзізді обновит етіп алайық. Так, сіздерді обновит етіңіздер. Так, рахмет Жангелді. Міне қап-қара болып қалды. Так, код дейді. Қазір кодты қайтадан жіберем. Так, код 1632048. Так, дайын болсақ кеттік. Ал кеттік. Ең басын дұрыс шығарыңыздар. Потом дұрыс шыққан соң жылдам шығаруға болады. Так, ссылка дейді. Ссылканы қайтадан жіберді. Ал дәл бағана есеп шығардық. Е? Соған ұқсайды. Соңғы шығарған есеп сияқты. Бірінші траекториясын салғаныздар. Потом орын ауысты.
68 sekund kaldı. Evet, 37 sekund. Evet, 21 sekund. Evet, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Sonra körük kim birinci tur ekan, sonra dürüst cevabı kanca? 50 metre. Evet, Jıldız birinci oldu, Abzal ikinci, Şangelde üçüncü. Dürüst, dürüst cevabı 50 metre. Bu sıra quiz jumısında da var. Çıxar ucuğunu sözcüğünden kürsüdür. Al en biz arı qara kettik oğuşlar. Keresi. Bu en jıldamdıq. Sonra jol ornaus türü ne eken tüsünün derti bölüm. Eke onu ayırmaşılığın. Kalay anıqtayımız. Al en jıldamdıq kaydırık. En jıldamdıq bu kündelikte ömürde öte jeyi koldanamız. Mesela mektepte ne var ya? Prezidentlik sınaq degen var ya? 60 metre jügürtet, 100 metre jügürtet. Mesela kim erte gelip, az uaqta gelip, sol jıldam deyip ataladı. Şalpı aytkın kese, jıldamdık degen, oran austurduğun şapşanlığın, özgürlüğü sol üçün jıldamdık tanıqta üçün biz ne istemiz? Denenin jürüp ötken jolun, kança uaqt ötü, soğan bölümümüz. Yeni öte karapayım, bırak bu jede mağızın ersi bar, ölçen birlikten şatası bulur. Eğer jürgen joldu metrmen alsanız, vaqtta nemen alu kerek sekundpen alu kerek sonda jıldamdıktың ölçemdері metr sekund al eger jürgen jolды kilometrmen alsak onda vaqtta nemen alamız sağatpen alamız sonda jıldamdıktың ölçem birligi kilometr sağat boldı yani bul endi eseptің şartына байланысты кей есептерде kilometr sağatpen кей есепте metr sekundpen есептеу керек болады. Және де кейбір жағдай болады, километр сағатты метр секундқа түрлендіру керек болады. Ол жағдайда не істейміз? Ол үшін біз не істейміз? Мысалы, 1 километр сағат дегеніміз, ол километрді метрге айналдырамыз. 1 километрде қанша метр бар? 1000 метр бар. Ал 1 сағатта 3600 секунд бар. Сонда көріп тұрсаңыздар, мында 3 нөлді қысқартсақ болады. Sonda bunda 1 ötürü oldu. Sonda 1 bölümün 3.16 degen çıxdı. Yani kilometr saat metr sekund aynaldır üçün 3.16'ı bölsenizdir boldı. Misal aytalı. Özleriniz OBT'da baykaysızdır. Öte jeyi kelisetin sandır. Bu 36 kilometr saat metr sekund aynaldıracak ne istemiz? 3.16'ı bölemiz. Sonda 10 metr sekund çıxdı. Aytalı 78 kilometr saat. 78 emes 54 kilometr saat. 54 kilometre saat 3.16'a bölümüz sonunda kanca çıkan 15 metre sekund. Erik kersinçe kede metre sekund kilometre saat kaynaldır gerek bulat. Onda ne istemiz? Onda kersinçe kubitemiz. Mesela aytal 20 metre sekund. Onu kilometre saat kaynaldır için 3.16'a kubitem. Sonunda bu ne bulatı? 72 kilometre saat. Mesela mınanda esep. Dene bir kalıptı koz kalıp 20 sekundta 100 metr jol jüred. Onun jıldamdığı kandı. Bizde uaqıt kışkente t men jazıladı. Ol 20 sekund. Jürgen jol s pen jazıladı. Ol 100 metr. Bizde tabu kerek denen jıldamdığı. Jalpı esep şarın dese birinşimde berilgen jazılıp. Sodan keyin ne sıraptır sonu jazsınızdır boldı. Sonda esep şarını jeñil boldı. Sonda bizge jıldamdıktı sıraptır. Jıldamdı tanıtı üçün. Formanı yazamız. Formu jürgen jolды uaqtqa bölemiz. O şerden ornına koyamız. Jürgen jol 100'ge den, uaqt 20, yani 10 metre sekund.
А жообунда 5 метр секунд үчүн жооп айталык ОБТ-да кийде километр саат менен берди. Ошону эмне истейбиз? Километр саатка айналдыруу үчүн биз 5'ти көбөйтөбүз 3,6'га. Сонда канча чыгады? 18 километр саат. Так. Келесі автомобиль бір қалыпты қозғалып 120 километрді 90 минутта өтті. Мұнда жүрген жол біз 120 километр. Уақыт бізде 90 минут. Мына жерде бағана айтқандай өлшем бірлікке өте мұқият болу керек оқушылар. Сендер дұрыс шығаруы мүмкінсіңдер, бірақ өлшем бірлікті егер ескермесеңдер қателік кетуі мүмкін. Оңай есептен бірақ қателесуі мүмкін. Мысалы мына жерде километр тұр. Біз бағана айттық, егер жүрген жолды километрмен алсақ, уақытты немен алу керек? Сағатпен. 90 минут, yani 1 сағат 60 минут бар ғой. 90 минут ол значит 1 жарым сағат. Өстіп түрлендіріп аламыз. Кейін жылдамдықты анықтаймыз. Мына жағдайда біз жылдамдықты анықтау үшін километр сағатты қолданамыз. Yani жүрген жолды уақытқа бөлеміз. Жүрген жол бізде 120 километр, сағат 1 жарым сағат. 120-ны 1 жарымға бөлсек, қанша шығады? 80 километр сағат шығады. Оқушылар, енді осыдан мұқият болыңдар. Так, енді орташа жылдамдыққа өтпес бұрын біз енді өзіміздің есеп шығарайық. Дайын болсаңдар. Абрамын айтып қояйық. Так, мына да есеп. Оңай есеп. Ең басы қателеспеңдер. Қазір енді ең соңында бір күрделі есеп болады. Негізі сол жеңімпазды анықтайды. Сол үшін қазір соңғы бір күрделі тақырыптың ішіндегі бөлігі бұл орташа жылдамдық. Осы бүгінгі өткен тақырыптың ең күрделісі осы орташа жылдамдықтан келеді. Қалған орын ауыстыру, мына жол дегендер негізі оңай. Сол үшін қазір мұқият тыңдаңдар, орташа жылдамдықты анықтаймыз. Так, көрейік кім жеңімпаз болды. Так, жұлдыз екіге түсті. Абзал бірінші, Нұрсұлтан үшінші. Так, енді орташа жылдамдық. Так, орташа жылдамдық деген енді көбісі айтсақ орташа жылдамдық дегенде шатасады, иә? Қош келдіңіз. Орташа жылдамдық дегенде көбісі қалай шығарады? Екі жылдамдықты қосады, мысалы айтады. Жолдың жартысын 60 километрмен, келесі жартысын 20 километр сағатпен жүрді. Орташа жылдамдық десе, не істейді көбісі? Екеуін қосады да, екіге бөледі. Бұл оқушылар қате ұғым. Иә? Екеуін қосып екіге бөле алмаймыз. Бұл орташа жылдамдық білдірмейді. Яғни орташа жылдамдық деген ол бүкіл жолдың яғни айталық қандай жылдамдықпен өтті соны білдіреді. Бұның дайын формасы бар. Орташа жылдамдықты анықтау үшін біз бірінші бөлігін дененің жүріп өткен бірінші бөлігін яғни бірінші S1 деген жолды бірінші бөліктің ұзындығы қосамыз екінші бөлігін қанша жол. Егер үш бөлік болса мында S3 болып кетеді иә. Төрт бөлік болса енді төрт бөлік көп болмайды енді. Ең күрделі үш бөлік. Яғни бірінші бөлік қанша жол жүрді, екінші, үшінші бөлікте қанша жол. Соларды қосамыз да, сол бөлікте қанша уақыт өтті, соған қосамыз. Ал енді осы бірінші бөлігін қандай жол жүрді, егер жылдамдық уақыт берілсе, анықтаймыз. Оны бағанақ S тең болады, V көбейтілген T деген форма арқылы анықтаймыз. Яғни бірінші жүрген бөлігін анықтау үшін сол жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Екінші бөлігін анықтау
үшін жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Егер үшінші бөлік болса, оның да жылдамдығын естеміз, уақытқа көбейтеміз. Осы үш айталық. Көп жағдайда екі бөлік болады. Осы үш формула арқылы еседі бүкіл орташылығын есеп шығады. Енді осыны қалай қолданамыз, қазір түсіндірейін. Және де мына жерде бір нәрсені айтып кетейін оқушылар. Осы үш форманы қолданып, дайын бір форма табуға болады. Бірақ бұның нелері бар қайта, қалай айтсақ, ескерту бар. Өте мұқият болу керек. Егер уақыттың жартысын жүріп өтсе, есепте айтса, автомобиль или дене уақыттың жартысын осында жылдамдықпен, келесі жартысын осында жылдамдықпен жүріп өтсе, орташа жылдамдықты анықтау үшін біз бағана қате деген формуланы қолдана саламыз. Яғни V1 плюс V2 бөлінген 2 деген. Бұл оқушылар егер уақыттың жартысын жүріп өтсе. Егер есепте жолдың жартысын жүріп өтті десе, жартысы. Онда мына үш формуладан қорытынды тағы бір формула шығаруға болады. Ол мынадай формула. 2 V1 көбейтілген V2 бөлінген V1 плюс V2. Осында 2 дайын формула бар, бірақ бұлардың өзінің қолданатын уақыттары бар. Уақыттың жартысы және жолдың жартысы деген. Осыны есте сақтаңдар. Так, мысалы мынандай есеп. Мысалы дене бір қалыпты қозғалып 60 километр жолды, яғни S1 бізде бірінші бөлік қой, ол 60 километрге тең. Жарты сағатта өтті. Бірінші бөлік ол T1 болады. 0,15 сағатта өтті. Қалған 80 километр, яғни S2 80 километр. Қанша уақыт өтті? T2 тең 1,5 сағат. Бізге табу керек орташа жылдамдық. Формула бойынша орташа жылдамдықты анықтау үшін не істейміз? S1 плюс S2 бөлінген T1 плюс T2. Енді өлшем бірліктеріне қарасақ, километр сағат, километр сағат. Барлығы дұрыс. Енді орнына қоя саламыз. 60 плюс 80 астында 0,15 плюс 1,5. Яғни орташа жылдамдық тең болады. 60-қа 80-ні қосам 140. 1,5-ға жартыны қоссақ 2. 140-ты 2 бөлеміз. Онда орташа жылдамдық 70 километр сағат. Енді бұл оңай есептер осындай болады. Так, енді күрделі есептерге келейік. Жаңағы жолдың жартысы дегенді түсіндірдім ғой. Енді давайте уақыт жайлы айтайық. Мысалы мында уақыттың жартысы емес, жолдың да жартысы емес, басқа бір есеп. Уақыттың 1/4 бөлігін 70 километр сағатпен жүріп өтті. Бұл жерде мен нені жазам? T1 деп жазам. Бүкіл уақытты T деп алам. Сонда T1 неге тең болады? T бөлінген 4 болады. Өйткені ол 1/4 бөлік. Жылдамдығы қандай? V1 бірінші бөліктің жылдамдығы 70 км сағат. Қалған бөлік. Ал енді сұрақ, қалған бөлік. Бірінші бөлік 1/4 бөлік болса, қалғаны қанша қалады? 1/4 бөлік қалады. Значит, менде T2. Бүкіл уақытты T десек, сол T-ның 1/4 бөлігі болады. 3-ті бөлінген 4 болады. Қалғаны. Бірінші бөлік 1/4 бөлік, T бөлі 4. Екінші бөлік 3-ті бөлі 4 болады. Қандай жылдамдықпен өтті? V2 тең болады 30 км сағат. Ал енді бізге табылады орташа жылдамдық. Бағана айттық қой, күрделі есеп шығарған кезде, есеп шығарғанда бірінші мына сұрақтан бастаймыз. Сұрақ бізде орташа жылдамдық. Осы орташа жылдамдыққа байланысты формула іздеймін. Бізде орташа жылдамдықтың формуласы бар. Ол S1 плюс S2, T1 плюс T2. Енді қараймын. Мына жерде менде не белгісіз болып тұр? Менде белгісіз болып тұрған S1 мен S2. Оны қалай табамын? Бағана айттық қой, ол формуласын бергенмен S1-ді табу үшін V1 көбейту T1 деп табамыз. Оны қояйын. V1 есептеп жаңа жаздым 70, ал T1 менде T бөлінген 4. Сонда менде не болады? 70 T бөлінген 4 болады. S1-ді таптым. Дәл осылай енді S2-ні табамын.
S2-ні қалай табамын? Тоже осы форма сияқты. S2 тең болады. V2 T2 деп табамыз. Сонда V2 менде 30. T2 бағаны есептің берілгенде жазды. 3-ті бөлінген 4. Сонда 30-ді 3-ке көбейтсек 90-ті бөлінген 4 шығады. Енді S1, S2-ні таптық. T1, T2 белгілі. Енді орнына апарып қойсам болады. Сонда орташа жылдамдық тең болады. S1 менде 70 t бөлінген 4 плюс 90 t бөлінген 4. T1 менде t бөлу 4, T2 3 t бөлу 4. Енді бөлшектерді қосуды кеше өттік қой. Ортақ бөлімдер бірде. Значит, олар жайғаны қосып саламыз. 90-ға 70-ті қоссақ 160. 160 t бөлінген 4. Астында 3-ті плюс 4-ті 4-ті бөлінген 4 шығады. Енді мына жерде 4 пен 4 қысқартсақ болады. Мына жерде t мен t қысқарады. Сонда орташа жылдамдық тең болады. 160-ті 4-ке бөлеміз. Сонда не шығады? 40 километр сағат. Бұл негізі күрделі есеп. Енді көп оқушылар енді мен өзім байқағаным 70-ке 30-ды қосады да 2-ке бөледі. 50 километр сағат шығады. Бірақ ол қате. Себебі жауабы 40 километр сағат. Енді бұл жерде түсініксіз болса оқушылар сұраңдар. YouTube-ты да ашып қояйын. YouTube-тан да сұрақтар болса. Слайдтар ауыспай жатыр дейді. Оқушылар сіздер мына экранға қараңыздар. Quizizz-ға емес. Сол кезде. Өйткені Quizizz тек қана сұрақ шығып жатыр. Слайдтар мына жерде. Так, сұрақ жоқ болса, давайте онда соңғы бір есеп қалды. Күрделі есеп. Соны шығарған өзі жеңімпаз болатын сияқты. Так, сол үшін сұрақ болса сұрап алыңдар. Жаттасақ. Т2-ні қалай алдық дейді. Т2-ні Т1-ді таптық қой. Т1 деген ол 4-тен 1 бөлік. Яғни бүкіл уақытты 4-тен 1 бөлік. Яғни бүкіл уақытты 4-ке бөлсе. Ал Т2 деген ол қалған бөлік қой. Яғни қалған бөлікті былай анықтаса болады. Мысалы айталық. Бүкіл уақытты т деп алдық қой. Сол бүкіл уақыттан т1-ді азайтсақ болады. Сонда т1 бізде т бөлу 4 қой. Мынаған 4 береміз. Сонда 4-ті минус т бөлінген 4. 4-тіден т-ні азайтсақ 3-ті бөлу 4 шығады. Осылай да ұзын жолмен анықтаса болады, немесе былай болады. Сол айталық. Бүкіл уақыт сол уақытты 4-ке бөлемін. Сонда бірінші бөлік ол мына аралық. Ол т1. А қалған бөлік қанша бөлік қалды қалған? Қалған 3 бөлік қалды. 1 бөлік, 2 бөлік, 3 бөлік. Яғни бүкіл 4 бөліктің 3 бөлігі ол қаншаға тең? Ол Т2-ге тең. Значит, ол 3T-ның 4-тен 4-тен 3 бөлігі. Осылай тапсырмақ. Так, басқа сұрақ бар ма оқушылар? Так, сұрақ жоқ сияқты. Так, ал онда дайын болсындар. Quizizz-ді обновить етіп алайық. Так, дайынбыз ба? Кеттік. Екі есеп бар екен. Кешірім сұраймын, мен бірақ есеп дедім. Екі есеп бар, соңғы екі есеп қалды. Бірінші есеп мынандай.
Давайте бітіре салайық, иә? Оңай есеп. Бүкіл жүрген жолды қосамызды, бүкіл уақытқа бөлеміз. Сонда не шығады? Орташа жылдамдық шығады. Жақсы, онда келесі сұраққа кеттік. Так, енді келесі жаңа айтқаным күрделі сұрақ. Так, пока жұлдыз бірінші орынға шықты, Нұрсұлтан 2, Жангел 3-ке көтерілді, Абзал 4-ке түсті. Ал енді оқушылар, давайте. Мынау енді мына есеп шығарған өз жеңімпаз болатын сияқты. Так, оқушылар мына көзіңізде мынандай мына жерінде кнопка бар. Көрсетемін, обновить етіп тұрған, иә? Соны бассаңыздар обновить етіледі. Міне, мына жерде кнопка бар. Жоғары жағында соткадан кірсеңіздер. Соны бассаңыздар, обновить етіледі. Мен өзім қазір кіріп, тоже тексеріп отырмын. Так. Е деген уже жауап беріпті. Әділхан жауап берді. Мынау енді күрделі есеп оқушылар. Наугад. Енді наугад может дұрыс шығар. Көреміз енді. Сонымен қазір бірінші болған оқушыға 500 теңге, екінші болған оқушыға 300, и үшінші болған оқушыға 200 теңге. Маған WhatsApp-қа жазасыңдар. Мен Каспиға немесе Денис ретіне жіберемін. Так, 40 секунд қалды. 40 шоқ жауап берді. Вот секунд. Бұл жерде оқушылар жолдың төртінші. Значит, мен бағана есеп шығарған кезде, бізде есептің шартында уақыттың төрттен бөлігі болып саналды. Сол кезде мен т1 тең т бөлі 4 деп алғанмын. Ал мында жолдың деп тұр. Значит, жол болса сіздер S деп аласыз. S1 тең 3S бөлі 4. S2 тең қалған бөлік S бөлі 4. Ал көрейік. Сонымен кім жеңімпаз болды екен? Так, осымен сабағымыз қазір бітті. Так, сонымен бүгінгі сабақта жеңімпаз болған Нұрсұлтан, екінші Абзал, үшінші Жангелді құттықтаймын. Так, осымен оқушылар сабағымыз бітті. Қазір үй тапсырмасын Google Classroom-ға жүктеймін. Сразу орындасыңдар болады, ертең орындасыңдар болады. Бірақ үй тапсырмасын ертең 6-ға шейін бітіру керек. Өйткені сендердің кураторларың сендерге балл қояды, сол балл бойынша біз рейтинг шығарамыз. Сол рейтинг бойынша жаңағыдай сыйлықтар болады. Сол себепті тапсырманы уақытылы орындаңдар. Жалпы қалай өтті бүгінгі сабақ? Бір нәрсе түсінікті болды ма? Жоқ әлде білетін нәрселер ме еді?
Yani biz nölden бастап үйретіп жатырмыз. Бүгінгі сабағымыз осымен бітті оқушылар. Керемет түсінің барлық түсінікті рахмет дейді ағай. Иә, екінші орын тоже марапат алды. Так. Так, рахмет дейді. Түсініксіз бір нәрсе болса, сұрақтарың болса сұраңдар. Соңғы сұрақтың шешімі үй жұмысында бар. Үй жұмысынан көрсеңдер болады. Так, осымен бүгінгі сабағымыз бітті. Бұйыртса, ертеңіз екінші сабағымызды өтеміз. Егер сұрақтарым болса, сұраңдар оқушылар. Жақсы, онда шыға берсіңдер болады. Қазір мен үй тапсырмасын жүктеймін. Жақсы, сау болыңдар.